Сырдарьядағы сеңнің ұзындығы 10 шақырымға дейін жетті. Қазір өзендегі мұз көшкіні Жосалы кентінен өтіп Байқоңырға қарай бет алды. Тасқының салдарынан Қармақшы мен Жалағаш аралығындағы тас жолдың бірнеше жерін су шайып кеткен. Аймақтағы ахуалды өңірдегі тілшіміз Әділбек Серікұлы тікелей эфирде баяндауға әзір. Әділбек, елді мекендерге қауіп жоқ па? Қайырлы күн, ел жұрт тасқын судан аман. Сырдарьядан сең жүргелі ең қауіпті аумақ Қармақшы ауданы болды. Қызылтам ауылы маңынан өтетін ауданаралық трассаның бірнеше шақырымы су астында қалды. Соның ішінде көпірдің түсін орып кеткен. Қазір таңда табиғи апат салдарынан автожолға келтірілген зақым тарланып, шығын көлемі анықталуда. Ең бастысы, елді мекендерге төнген қауіп сейілді деп отыр мамандар. Әділбек, өзен деңгейі түсті ме? Жалпы қанша көлемде су өтіп жатыр? Өзен деңгейін түсіру үшін каналдар арқылы көлдер жүйесімен шабындық жерлерге су жіберіліп жатыр. Жалпы Сырдарияның жоғарғы жағынан облыс аумағына секундына 770 текше метрден астам су келуде. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3-4 есе көп. Ал мамандар Сырдариядағы сең Арал теңізіне шамамен 25-ші наурызға таман жетеді деп болжап отыр. Дархан. Рахмет, Әлібек. Павлодар облысында дауыл соғып, бірнеше ғимаратқа зақым келді. Қатты жел жағажайдағы сахнаның желкенді жамылғысын жыртып, темір тұғырын майыстырған. Ал төрт қабатты мына әкімшілік ғимараты мемлекеттік бағдарлама бойынша былтыр ғана жөнделген. Шатыры тұтастай ұшып кетті. Баянауыл ауданы Жаңатілек ауылында бастауыш мектептің төбесіндегі қаңылтыр жамылғысы жартылай ғана қалды. Табиғаттың тосын мінезінен облыс аумағында 10-нан аса ғимаратқа зақым келді. Көбі мемлекеттік мекемелер. Ал жарықсыз қалған Май және Аққулы аудандарындағы 20-дан аса елді мекенге кеше кешкісін электр энергиясы қайта қосылды. Шығын есептеліп жатыр. Қостанай облысында боран басылмай тұр. Соның салдарынан қатынас қиындаған. Бір апта ішінде төтенше жағдай қызметі 3 рет құтқару операциясын жүргізіп, барлығы 43 адамды қауіпсіз жерге жеткізді. Алтынсарин ауданындағы 2 жеңіл көлік, Қарасу ауданында 9 көлік қарға малтығып жүре алмай қалған. Күре жолдардың қозғалыс қиындаған бөліктеріне 13 уақытша блок бекет қойылды. 642 адамға арналған 27 жылыту орны жасақталған. Төтенше жағдай қызметі тұрғындарды аса мұқтаждық болмаса сапарға шықпауға шақырады. Қостанайда бұрқасын әлі жалғасады. Бұл туралы қазгидромет орталығы хабарлады. Батыс Қазақстан мен Ақмола облыстарында да жел көктайғақ күтіледі. Жалпы елдегі 10 облыста орайына байланысты дауылды ескерту жарияланды. Синоптиктердің айтуынша солтүстік Қазақстанда қарлы боран болады. Павлодар, Шығыс, Жетісу және Түркістан облыстарында да жел күшейеді. Ал Маңғыстауда шаңды дауыл соғуы ықтимал. Алматы облысының таулы аймақтарында қар көшкіні қаупі бар. Әлемнен бірер ақпарат, Сирияда тырысқақ ауруы тарап жатыр. Сондықтан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары мұнда жаппай вакцинациялау жұмыстарын жүргізуге кірісті. Жыл басынан бері елдің соғыс жүріп жатқан солтүстік батысына 1,5 миллиондай екпе жеткізілген. Өйткені дәл осы аймақта ауру тез таралып, өршіп келеді. Соңғы мәліметке қарағанда холераға 55 мыңнан астам адам шалдығып, 26 тұрғын қайтыс болған. Дәрігерлердің айтуынша, Сирияда бұл індеттің кең тарауына ең алдымен лас су себепші. Грузия астанасы Тбилисиде 2 күн бойы парламент алдында шерулеткен демонстранттарды полицейлер су шашатын машинамен таратты. Бұл операцияға жүздеген тәртіп сақшысы тартылған. Наразылық акцияларының басталуына даулы жобаның бірінші оқылымнан қабылданып кетуі себепші. Ол заңға сәйкес бюджетінің 20% өзге елдерден алатын ұйымдар ресейдегідей шетелдік агент ретінде тіркелуі керек. Болмаса оларға айыппұл салынады. Биліктегі грузин армиясы партиясының мәлімдеуінше, бұл заңның үлгісі 1930-шы жылдары ақшта қабылданған құжаттан алынды. Алайда президент Салеме Зурабишвилидің ойынша мұндай ереже республиканың Еуропа одағына өтуіне үлкен кедергі жасайын деп отыр. Ресей бүгін Украинаның Одесса, Харьков қалаларына зымыранмен соққы берді. Жарық жаппай өшкен, бірақ қаза тапқандар жоқ. Ал Украина армиясы Бахмут қаласы үшін шайқаста Ресей жауынгерлеріне тойтарыс беріп, оларды
кері шегіндіргенін хабарлады. Айта кетсек, бұған дейін Мәскеу күштері бұл елді мекеннің шығысына басып кіргенін мәлімдеген еді. Ресей әскері Бахмутты жарты жылдан бері шабуылдап жатыр. Сондағы мақсаты оны жаулап, әрі қарай Донецк облысының қалған бөлігінде бағындыру. Батыстық сарапшылардың пікірінше, Бахмуттың стратегиялық құндылығы шамалы, бірақ оны алу Кремльге көптен бері алғаш рет жеңіс жариялауға мүмкіндік бермек. Электр энергиясын үнемдеу үшін Бельгия королінің сарайында жөндеу жұмыстары басталды. 19-шы ғасырдың басында салынған ғимараттың шамдары қуатты көп жейтін көрінеді. Сондықтан патша көне шамдарды тоқты үнемдейтін диодты лампаларға ауыстыруға, ғимараттың төбесіне күн панельдерін орнатуға бұйрық берген. Сарайдың тозығы жеткен 700 терезесінің орнына жылуды ұстап тұратын қос қабатты пластик терезелер қойылмақ. 2 жылға созылатын құрылыс жұмыстарына 6 миллион еуро жұмсалмақ. Бұл өте жауапты іс. Жөндеудің арқасында сарайдың энергияны тұтынуы 20%-ға қысқарады. Жылу мен жабдықтау қондырғыларын ауыстырсақ, жылу да едәуір үнемделеді. Қазір энергетикалық дағдарысқа төтеп берудің басты қаруы осы. Елгуралайық, футзалдан Қазақстан командасы сенсациялық нәтиже көрсетті. Біздің жігіттер әлем чемпионатын іріктеу турнирінің негізгі кезеңінде Словения құрамасымен тең түсті. Ойынның алғашқы бөлігінде Қазақстан құрамасы 1-3 есебімен алда болған. Екінші таймда алаң иелері 2 доп соғып таразы басын теңестірді. Матч соңына дейін тартысты өтті. Марибордағы бұл кездесу 3-3 есебімен аяқталды. Осылайша Қазақстан құрамасы 2024 жылғы әлем чемпионатына іріктеу турнирінің элиталық кезеңіне жолдам алды. Әзірге айтарымыз осы, жаңалықтарымызды Телеграм арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз.